Мен, Жақанова Әйгерім Маратқызы, Алматы қаласы, Жетісу ауданы, номері 87 жалпы білім беретін мектептің информатика пәнінің мұғалімімін. Адамның көкжиек танымы мен бар жиған өмірлік азығы біз таңдаған мамандықта шоғырланған. Заман талабы адамға физикалық күш түсірмей, барлық қажеттілікті цифрлы интеллект арқылы шешуді қалайды. Осы тұста адамның қиялдағы керексінген дүниесінің бірден бір жүзеге асыратын мамандық саласы информатика болып табылады. Жарқын болашақ иесі адам да, шоқтығы биік ғалам да біздердей мамандықты қажетсінгені тегін емес. Бұл мен таңдаған ұстаздық жол. Информатика саласы барша ізденімпаз адам қалауын интернетпен ғана байланыстырып қоймай, арман мақсатының сым тегі болып табылады. Осы бір ұстаздық жол білімнен тыс өмірден пана тауып, әлемдік биікте технология меңгеруді қамтамасыз ете білді. Бұл ұстаздық жолдың маған бергені өте көп. Мемлекеттік «Алматы жастары» бағдарламасы аясында баспаналы болып, көптен күткен өз ұямның кілтін қолыма алдым. Қазан айының соңғы жұлдыздарында Кодиплей компаниясының грантын жеңіп, осы бағдарлама негізінде Корея мемлекетіне тәжірибе алмасуға барғалы жатырмын. Бұл мүмкіншіліктің барлығы ең бірінші өз пәніме деген махаббат пен президентіміздің жас мамандарға деген үлкен қолдауының арқасы деп білемін.